Сәлем достар, сіздермен бірге ерекше тағамдар әлемі. Бүгін сіздерге сәресіге таптырмас тағам майсөкті қалай оңай әрі уылжытып дәмдетіп жасауды көрсететін боламын. Ауыз бекіткен адамның күні бойы тоқ жүруіне көмектеседі, әрі ағзаға да пайдалы. Барлық ингредиенті төменде көрсетілген. Бар болғаны 4 ингредиенттен тұрады. Ендеше жасап көрсетейін. Видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Ең алдымен тарыңызды тазартып жуып алыңыз. Бірнеше қайтара тазартқаннан кейін таза табағыңызға салатын боласыз. Содан соң үстіне суыңызды құйып, жай отта 5 минут қайнатып аламыз. Осы қайнау барысында көбік бөлінеді. Көбікті барлығын жақсылап асықпай тазартып алыңыз. Сол кезде сіздің майсөгіңіз де таза, әдемі болып шығады. Бес минут қайнағаннан кейін шекерін салатын боламыз. Содан соң міндетті түрде сары майды салуды ұмытпаңыз. Жақсылап араластырып, жай отта және 5 минут қайнатып аламыз. Мінекей достар, бар жоғы осы өте оңай жасалғанымен біздің организмімізге ең қажетті тойымды тағам. Бауырымыздың жақсы жұмыс істеуіне көмектеседі. Оның құрамы холинге өте бай болып табылады. Және де уылжып, жұп-жұмсақ болып піседі. Сіз де жасап көріңіз.